Армысыздар, жетсу орнасында қортынды жаңалықтар студияда Ялымсан Сызбаева, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Түркістан облысында төтенше жағдай, Арыс қаласындағы әскери қару-жарақ қоймасында жойқын жарылыс болды. Қырағы қызмет қырандарына құрмет, Қазақстан полициясы күніне орай сала үздіктері марапатталды. Сонымен қатар су жаңа қызметтік 130 автокөліктің кілті табыс етілді. Тұрғындар мәселесі облыс әкімі назарында бүгін Амандық Ғаббасұлы қоғамдық қабылдау өткізді. Хабарымызда елдегі төтенше жағдайдан бастасақ, Түркістан облысының Арыс қаласы маңындағы қару-жарақ қоймасында жойқын жарылыс болды. Әлеуметтік желіде тарап жатқан видеоға назар аударсақ, өрт қаладағы әскери бөлім аймағынан шыққан. Төтенше жағдай мамандарының мәліметінше жарылыс жайлы өрт сөндірушілерге таңғы сағат 9:20-да хабар түскен. Қазір оқиға орнында 52 маман мен 12 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Әзірге белгілісі әскери құралдардың жарылуына елді мекенге жақын жерде тұрған өрт себеп болған. Жарылыстың қатты болғаны соншалық айналаның барлығы көк түтін тұмшалап тұр. Егер қару-жарақтардың жарылуы тоқталмаса, маңайдағы бөген су қоймасынан су жіберілмек. Ал су қалаға 20 минутта жетеді дейді мамандар. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев құзырлы органдарға арыстық тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуді тапсырды. Қазіргі уақытта шаһар тұрғындары эвакуацияланып жатыр. Әзірге белгілісі жарылыс салдарынан 40 адам медицина қызметкерлерінің көмегіне жүгінген. Жойқын жарылысқа байланысты облыс бойынша төтенше жағдай жарияланды. Зардаптарды жою жұмыстарына барлық аудан мен жақын маңдағы елді мекендер жұмылдырылды. Төтенше жағдайдың ауқымы үлкен болғандықтан қала тұрғындарын көшіру жөнінде шешім қабылданды. Арысқа кіретін барлық бағыттар бойынша көліктер жолға шығып, адамдарды қауіпсіз аймаққа көшіреді. Аудан әкімдері қарамағандағы қызметкерлермен бірлесіп, лагерлер жасақтауы тиіс. Сонда барғандар немесе туыстарының үйіне кеткендерді түгелдей тізімге тіркеуі қажет. Әрбір лагер әкімдердің бақылауында болады. Елімізде күні кеше ғана Қазақстан полициясы кәсіби мерекесін атап өтті. Айтулы күнге орай бүгін облыс орталығында қоғамдағы тәртіп пен тыныштықты сақшыларына құрмет көрсетілді. Аймақтағы қырағы қызметкерлерді Амандық Баталов құттықтап, 130-дан аса көлік кілтін табыстады. Бүгінгі бар құрмет қырағы қызмет қырандарына. Алаңда сап түзеп, өз міндетіне сақадай сай тұрған мына сақшылардың жұмыс күні әдеттегіден өзгеше басталды. Мереке демалысты білмейтін, күн түндемей қоғам тыныштығын күзеткен мамандарды облыс әкімі құттықтады. Адал қызметтеріңізбен қауіпсіздік қорғауды ерен еңбектеріңіз үшін алғыс білдірем. Қызметтеріне табыс, қажымас қайрат, отбасыларына бақыт, мықты денсаулық тілеймін. Отан үшін, ел үшін атқарып отырған қызметкерлеріңіз жемісті болсын. Егемендіктің екінші жылында Қазақстан полициясы өз қызметін бастады. Жоғары кеңестің жарлығы мен ішкі істер органдары туралы заң қабылданған болатын. Содан бері тәртіп сақшылары қалтқысыз қызмет атқарып келеді. Отан деп от кешуден аянбайтын оғландар үшін ортақ бір міндет бар. Ол бейбіт елдің тыныштығын күзету. 4000-нан астам полиция қызметкері қазіргі таңда қызмет атқарады облыс аумағында. Білесіздер, біздің басты мақсатымыз ол қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету облыс аймағында. Сол себепті жергілікті атқарушы органдарына осы көрсетіп отырған қолдау үшін алғысымызды білдіреміз. Төл мерекеде жетісулық 10 полиция қызметкері марапат төрінен көрінді. Ұзақ жылдар бойы салада еңбек етіп жүрген оларға облыс әкімінің арнайы құрмет грамотасы мен алғыс хаты табысталды. Сонымен қатар Амандық Баталов мерекелік тарту ретінде су жаңа 130 қызметтік көліктің кілтін табыс етті. Ұйғыр аудандық полиция бөлімі. Елімізде жыл басынан бері қылмыс 9%-ға азайған. Оның ішінде аса ауыр қылмыс 7%-ға, кісі өлтіру 24%-ға қысқарыпты. Жемісті жұмыс атқарғандар қатарында жетісулықтар да бар. Өңірде жыл басынан бері қылмыс 10%-ға кемісе, оның ашылу көрсеткіші 91%-ға жеткен. Әрине, бұл сала қызметкерлерінің халқысыз еңбегі. Жиында облыс әкімі ары қарайда талмай қызмет атқаруға шақырды. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов қоғамдық қабылдау өткізді. Аймақ басшысы тұрғындардың түйткілді мәселелерін тыңдап, мазалап жүрген сауалдарына жауап берді. Дені тұрғын үй алуға қатысты өтініштерін айта келген. Әкім әрбірінің жағдайына мұқият қанығып, мүмкіндігінше көмектесетінін жеткізді. Толықтырып, тілшіміз тарқатсын.
Облыс әкімі Амандық Баталов жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан қоғамдық қабылдау өткізді. Оған 15 шақты тұрғын келген. Қатарында көп балалы, жағдайы төмен отбасылар мен мүмкіндік шектеулі жандары бар жанұяларды келді. Әрбірі жағдайын айтып өтініштерін жеткізді. Көбісін мазалайтыны баспаналы мәселесі. Сондықтан әкімге көмектесуін сұрады. Солардың бірі жеті баланың анасы Оксана Сарынова. Талдықорған маңындағы мерекелік саяжайын паналап жүр. Тұрғын үй кезегінде 692-ші болып тұр. Аймақ басшысы оған баспаналы болу жолдарын түсіндіріп берді. Үлкен 11-де, кішкентайым 7 айлық. Молодец. Дачада тұрамын. АСП получаешь? АСП алып жатырмын, иә. Жасаттым. Күйеуің бар ма? Күйеуім бар. Қандай сұрағың сен? Маған баспана жағынан. 692 стоит. Будем смотреть, если какая-то возможность другая будет, тоже көмектесуге қарыңдар. Жарай ма? Бұрын вообще квартираларың болған жоқ? Жоқ. Қазір Талдықорғанда 16 мың адам тұрғын үй кезегінде тұр. Оның 3 мыңы көп балалы ана. Облыс басшысы баспана мәселесін біртіндеп шешілетінін жеткізді. Бұл ретте көп балалы аналар үшін арнайы бақытты отбасы жобасы іске қосылатынын тілге тиек етті. Бақытты отбасы бағдарламасымен тұрғын үйлер тұрақты табысы жоқ және зейнетақы қоры жоқ көпбалалы жанұяларға берілмейді. Дегенмен мұндай отбасыларға көмектесу үшін жергілікті кәсіпкерлер тартамыз. Мәселен, осындай қайырымдылық шаралары негізінде Атымтай Жомарт жандардың қолдауымен жетісулық 13 жанұя баспаналы болды. Ал 6 баланың анасы Айнұр Мұқашева баласының оқу ақысын төлей алмай қиналып жүргенін айтады. Студент қызы Алматы қаласындағы спорт және туризм академиясының 2-ші курсын тәмамдапты. Оқу ақысы 450 мың теңге екен. Көп балалы анаға бұл қаражат ауыр тиіп отыр. Мәселесін Амандық Ғаббасұлы сөзге келместен шешіп берді. Қызы енді облыс әкімінің грантымен оқитын болады. Қызыма грант бөлінді. Үлкен қызым студент. Алматының спорт академиясында оқиды. Осы жаққа ауыстырып бересіз дедім, жоқ, сол жағында оқиды. Және де 100 грант бөлінген, балаңыз тегін оқумен қамтамасыз етіледі. Соған риза болып тұрмын. Әкімшілікке халықпен жұмыс істеп жатыр. Халықты ілгері тартып, және де көмек естіп жатырмын. Көмек әжептәуір беріп жатыр екен. Қоғамды қабылдауға мүгедек жандардың күтімімен отырған азаматшылар да келіп жағдайларын айтты. Ақылы ем-дом алуға қаржы тапшы болғандықтан әкімнен көмек сұрады. Осы ретте Амандық Ғаббасұлы облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысына нақты тапсырмаларын берді. Мүгедек жандарды күту оңай шаруа емес әрине. Мұндай отбасыларға барынша қолдау көрсетуіміз керек. Тиісінше ақылы медициналық көмекті жеңілдету шарасын қарастыру қажет. Осыны бақылауға алыңыздар. Қоғамды қабылдау кезінде 15 шақты тұрғын өздерін мазалаған сауалдарына түшінді жауап алды. Облыс әкімі олардың арқасын жеке-жеке тыңдап, қолдан келгенше көмектесетінін жеткізді. Мадина Берікқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Өңірдегі құрылыс барысы облыс әкімінің жіті бақылауында. Бүгін аймақ басшысы Талдықорғандағы бірнеше нысандар алып, атқарылып жатқан жұмысты тексеріп қайтты. Мердігерлерге мерзім мен сапаға қатысты нақты нұсқау тапсырмаларын берді. Талдықорғанның кіреберісі бірер айда коттедж қалашығына айналады. Мұнда қазір 155 үйдің құрылысы жүріп жатыр. 70-і шілдеде көпбалалы отбасыларға үлестірілмек. Қалғанына кезекте тұрған азаматтар қоныстанады. Облыс әкімі пәтерлердің соңғы жұмыстарын пысықтап шықты. Ішін көріп риза болды, ал ауласына қатысты біраз ескерту айтты. Здесь парковочная зона будет үйдің қасында. Все это же должно связаться что-то единое. Неге білмейсіңдер? Қалашықтың құрылысы қызу, үйлердің алды қолданысқа дайын десе де, кей жұмыстардан шалалық байқалады. Ауласы жобаға сай сызылмаған, қоқыс төгетін, көлік қоятын арнайы орындарда қарастырылмаған. Амандық Баталов қала басшысы мен мердігерлерге ескерту жасады. Келер аптаға дейін ретке келтіруді жүктеді. Мынаның бәрін дұрыстаңдар, чтоб каждый сюда, когда приехал, чтоб он знал, вот он идет по хорошей дорожке, мынау үйдің қасына. Вот это все отмостку покрасьте. Талдықорғанда құрылысы қызу жүріп жатқан бір нысан ол 280 орындық жаңа жатақхана. Қаратал шағын ауданындағы студенттер үйі жоспар бойынша қазанда қолданысқа беріледі. Қазір онда негізгі жұмыстың 30% атқарылған. Күзде құрылысы бітіп, жаңа кейіпке енсе заманауи кешен болғалы тұр. Білімгерлерге арналған кино және жаттығу залы, асхана, кітапхана секілді барлық жағдай қарастырылған. Енді строй бүкіл жұмыстар басталды міне. 2-7 болды. Тек қана сол жұмысшылар оны кеп жатыр.
Мердігер мекеме өкілдеріне аймақ башысы құрылысты жоспар бойынша аяқтауды тапсырды. Жаңа оқу жылына үлгеріп, білімгерлер жаңа жатақханаға қоныстану қажеттігін айтты. Бұл ретте сапаны да естен шығармауды тағы бір мәрте ескертті. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Әлемді елең еткізер жаңалықтарға зер салайық, кезек жаһан жаңалықтарында. Чехияда 250 мыңнан аса адам наразылық шеруіне шықты. Тұрғындар ел премьер-министрі Андрей Бабиштің отставкаға кетуін талап етуде. Олар Бабиш елдің қаржысын жымқырып, сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деп айыптап отыр. Бұған дейін саясаткерге қарсы 400 адам петицияға қол қойған екен, әзірге жергілікті билік жағдайға қатысты ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Ақыштың Гавай штатында шағын ұшақ апатқа ұшырап, ішінде отырған 9 адамның барлығы да мерт болды. Диллингхэм қаласындағы әуежайынан ұшқан әуе көлігі аспанға көтерілгеннен кейін көп ұзамай жерге құлаған. Әзірге апаттың нақты себебі анықталмады. Оқиға орнында арнайы мамандар жұмыс істеп жатыр. Ұлыбритания ғалымдары итбалықтарға ән айтуды үйретті. Зола, Дженнис және Гендальф есімді сүтқоректілер фильмде орындалатын әуендерді меңгеріп алған. Бастапқыда теңіз жануарлары дыбысты айтып жаттыққан, артынша музыкаға бейімделіп әндетуді бастаған. Ғалымдар мұны үлкен жетістік санап отыр, себебі итбалықтар жануарларға тән емес дыбыстарды үйреніп алған екен. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Алакөл ауданында арқарлы майбүйрек серіктестігінің ұйымдастыруымен Лепсі 2019 атты етті мал шаруашылығының республикалық форумы өтті. Шара мал басын асылдандырып, ет экспорты потенциалын арттыруға негізделген. Оған шетелдік мамандармен Қазақстанның ет одағы Ақбас, Герефорд, Ангус асыл тұқымды сиыр палаталары және ет өндірушілер мен шаруашылық басшылары қатысты. Алакөл ауданы соңғы жылдары мал тұқымын асылдандырусын қолға алды. Әсіресе етті бағыттағы ірі қара өсіруге бет бұрған. Ауыл шаруашылықта аймақта сала жетістігі де ауыз толтырып айтарлықтай. Мәселен, былтыр 1,5 миллиард теңге инвестиция тартылып, агросекторда 35,6 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Оның ішінде 200 тонна ет, 138 тонна балық және 4 тоннадан аса бал мен 400 тонна сұйық май алыс жақын шетелдерге экспортталған. Аудан жетістігін паш еткен шарада өңір басшысы Әлібек Жақанбаев аймақтағы ірі шаруашылықтардың жұмысын ерекше атап өтті. Бұл қатарда арқарлы майбүйрек серіктестігі де бар. Енді осы кездерде бізге бір жақсы үлкен рыноктар керекті. Осы сапалы, жақсы өсірген малдың етін өткізу керек. Ол үшін енді жақсы осындай бір мясной союз деп жатыр, еттің союзы деп осындай ұйымдарға қосылып, сол жерде общий қандай проблемалар бар. Соны көтеріп, айтып, бір шешімдерін тауы үшін өтіп жатқан форумдар. Жиын еркін форматта өтті. Сала мамандары ой пікірлерін ортаға салып, түйткілді мәселелерді талқылады. Мысалға шетелде мал алып келгенмен көп шаруалар үшін жайылымдық жерлер тапшы. Оның үстінде несие қайтару мерзімі қысқа. Бұл аяққа енді тұрған фермерлер үшін біршама қиын соғады. Түрлі жеңілдіктер қарастырылса деген өтініштерін білдірді. Сонымен қатар жиында ақш, Австралия, Канададан келген мамандар озық тәжірибелерімен бөлісіп, асыл тұқымды мал өсірудің тиімділігін алға тартты. Мал басын өсіру шаруашылығы Қазақстанда жақсы дамыған. Біз бүгін жиналған шаруа қожалық иелеріне соңғы технологиямен жұмыс жасау жолдарын кеңінен түсіндірдік. Асыл тұқымды мал басының артуы елге үлкен пайдалы келеді. Біз бұл жақтағы шаруалармен қарым-қатынаста үзбей жұмыс жасайтын боламыз. Лепсі 2019 атты етті мал шаруашылығы форумы одан әрқарай тәжірибелік алаңда жалғасты. Онда қонақтар арқарлы майбүйрек серіктестігінің жұмысымен танысты. Шетелден әкелініп жерсіндірілген асыл тұқымды сиырлардың жағдайын көрді. Аптап ыстық пен үскірік аязға төзімділігін байқап таңғалысты. Жалпы Қазақстанда ангус тұқымын өсірумен айналысатын 65 шаруа қожалығы бар екен. Арқарлы майбүйректің директоры Ермек Серікбайұлы меймандарға өз тәжірибесімен бөлісіп, саладағы проблемаларға да тоқталды. Шаруашылықта 2000 басқа қазір 10 адам бақташы бар. Олар атпен қарайды, квадроциклмен айланып, дрон арқылы қарап отырады. Ауырып қалған мал болса, дрон арқылы көретті, соны скоро жеткізеді расколға неге. Дополнительно тағы да переносной расколдар бар. На учаскенің өзі 52 000 гектар жер, бәрі по периметру қоршалған.
Бұл шаруашылықта мал өсірумен қоса ет өндірісінде қолға алынған. Ол үшін заман талабына сай ет комбинатында салдырды. Мұнда жыл соңына дейін 350 тонна өнім өндіріліп, алыс жақын шетелдерге экспорттау жоспарланып отыр. Біз қазір қайыңды жеке шаруашылық серіктестігіндеміз. Бұл мекемеде ет өңделіп шұжық жасалады. Өздеріңіз көріп отырған осы цехта 30 адам екі ауысыммен жұмыс жасайды. Бір уақыттағы мал бордақылау алаңының қуаттылығы 500 бас. Қайыңды цехі Алакөл ауданы Бұдыр ауылында 2019 жылы құрылған. Форум одан әрі ойжайлауда малшылар слетімен жалғасты. Онда салада жетістікке жеткен шаруалар марапатталды. Белгілі меценат Бауыржан Оспанов еңбегімен еленгендерге 500 мың теңгеден сыйақы беріп, ең үздігіне Нива автокөлігінің кілтін табыс етті. Мал шаруашылығында үлкен жеңіске жеткен азаматтар үлкен сыйлықтар алып жатыр, машина беріп жатыр. Оның өзі осы біздің ауданның кәсіпкерлерінің, ауданның азаматтарының бір үлкен жеңісі деп білуіміз керек. Екі күнгі жалғасқан шара соңы сәйгіліктер жарысына ұласты. Алыс жақыннан шетелден келген қонақтар қазақтың ұзақ жүріске шыдар қазанаттары мен хам атқа мығым отыратын шымыр азаматтарын анықтаған дүбірлі додаға куә болды. Аламан бәйге жүлдесі алғашқы келген 5 жүйрікке табысталды. 24 шақырымға созылған бәсекеде 3-ші орынды Көксу ауданының тұлпары еленсе, 2-ші болып Шығыс Қазақстан облысының сәйгілігі келді. Ал мәре сызығын Жамбыл ауданының Қарагөз атты арғымағы 1-ші болып кесіп өтті. Осылайша иесі темір тұлпарды тақымдап қайтты. Бұл күні сондай-ақ білекті де жүректі жігіттер бозкілем үстінде бағымен бабын сынады. Қазақ күресінен ұйымдастырылған жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен балуандар келді. Қазақ күресінде барлығы 14 балуан қатысуда. Қазір мына екі күресіп жатқан жігіттің бірі осы қазақ күресінің жеңімпазы атанбақ. Қазақ күресінің жеңімпазы Еламан Ерғали. Өзінен сұхбат алуға мүмкіндік алдық. Ереке, қалай болды? Ассаламу алейкум, қазақ елі. Бүгінгі жарыс өте жылдағыдай, өте жоғары деңгейде өтіп жатыр бұл жарыс. Бұл өңірде әрбір болған жарыс осындай жоғары дәрежеде өтеді. Жеңімпаз атанып қуанып тұрмын. Қарсыластарың жайлы не айтасың? Қарсыластарың қарым қабілеті қалай екен? Қарсыластарым Алматы облысының қарсыластары болды көбінесе. Бәрі де бір айтарлықтай қарсыластар болды. Өте жақсы тартысыз кездесулер болды деп айта аламын. Рахмет, Еламан, жеңіс құтты болсын. Шара соңы көрмеге ұласып, алғаш рет асыл тұқымды малдың аукцион өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, одан түскен қаражат қайырымдылық шараларына жұмсалмақ. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Биыл облысымыздың 184 мың гектар алқабында үйірлі шегіртке тектес зиянкестердің дернәсілдері байқалған. Бүгінде оның 50%-ға жуығы химиялық өңдеуден өтті. Шаруаларды шығынға батырмауды алдын ала барынша қамдалып жасалып жатыр. Әсіресе дәл қазіргі кезде уландыру жұмыстары шегірткенің 60%-ға жуығы мекен ететін Балқаш ауданында қарқынды. Балқаш аймағын биылда қара бұлттай қаптаған азиялық шегіртке жайлады. Аймақтық инспекция барлау кезінде зиянкестің Көктал ауылы маңында қалың шоғырын байқаған. Бірден жедел қимылдап жұмылдырылған топ алқаптарды әуеден ұшақпен дәрілеп жаппай қыруға кірісті. Осыған сәйкес ауданда биыл 63 мың гектар жерге химиялық өңдеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Ал оның 49 мың гектарына шаруалар үшін аса қауіпті азиялық шегірткеге қарсы дәрі-дәрмек себілет. Балқаш көлінің жағасы түгел жаңағы жасыл желек болып есептеледі ғой жаңағы. Сол жерде негізгі шығатын орта табиғи ортасы осы Көктал, Қарой, Жетелі, Құйған ауылдық округтерінің аумағынан шығатын негізінен. Олардың негізгі қоректенетін заты қамыс болып саналады негізі. Егер қамыс біткен жағдайда басқа дақылдардың бәрін жібереді. Олар өте зиянды. Жалпы өңірімізде кең тараған үйірлі шегіртке тектес зиянкестің екі түрі бар. Олар азиялық шегіртке және итальяндық пурс деп аталады. Ауыл шаруашылықта аймақ үшін екеуінен де төнетін қауіп зор. Көк желек пен астық дақылдарының ата жауы. Қазіргі таңда өзен сулы қамыс құрақты Балқаш Алакөл бассейні азиялық шегіртенің ошағы. Облыс бойынша оның 60%-дан астамы осы Балқаш аймағында. Жалпы облыс бойынша 184 мың гектар жерге химиялық өңдеу жұмыстары жоспарланған. Оның ішінде 80 мың гектары азиялық шегірткеге, 103 мың гектары жаңағы итальяндық пурс дейді. Азиялық шегіртке осы қамысты аймақтарда көп таралған. Бұл біздің облыста Балқаш Алакөл су бассейнінде, атап айтсақ жаңағы Балқаш ауданы, Қаратал ауданы және Алакөл ауданы.
ал итальяндык брус дейбиз, ал жанагы шөлөт жерлерде болот. Кырларда. Жолындағы жасыл желекті отап, жердің шаңын шығаратын шегірткенің алдын алмаса, жұртты жұтқа орындырады, малдың қоңын ашарлайды. Сондықтан облыс әкімінің өкімімен шегірткеге қарсы күрес шараларының атқарылуы қатаң бақылауға алынған. Сол мамандар қазір шегірткені зерттеп тауып алып тұр. Шегіртке екінші, үшінші отырыста келіп қапты, қазір обработка кезінде. Бізде қазір аудан бойынша 3 самолет жұмыс істеп жатыр. Біз оны бастаймыз, үйінің басынан бастаймыз, 40 күн тұрады. Шегіртке пока қанатына тұрғанша, біз оны тұрғызбаймыз қанатына. Қазір екінші, үшінші отырыс. Сол мезгілде біз барын жойып тастаймыз. Қазір енді бар жерде аудан бойынша 49 мың гектар жасау керек. Енді бүгінгі күнге 20 мың гектар жасап қойдық. Сонымен қатар жергілікті бюджет есебінен үйірсіз саяқ шегірткелерді жоюда 7 мың гектарға жуық жерге өңдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мұндай жүйелі жұмыс өңірдегі егістік, жайылым мен шабындықтардың аман сақталатынына кепіл болмақ. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда бокстан жасөспірімдер арасында республикалық жарыс басталды. Оған еліміздің бірнеше өңірі мен Қырғызстаннан 100-ге жуық былғары қолғап шебері қатысуға ниет білдірген. Жас саңлақтар 15 салмақ дәрежесі бойынша мықтыны анықтап жатыр. Барлығы рингте жақсы дайындық деңгейін көрсетіп, жеңіске жетуге тырысып бағуда. Мамандардың айтуынша, бұл турнир жергілікті спортшылардың тәжірибе жинап, шеберлігін шыңдауына тамаша мүмкіндік береді. Олардың бапкерлері үшін де тиімді. Жарыс сәрсенбі күні аяқталды. Талап жүлдегерлер мен жеңімпаздар анықталады. Айта кетейік, боксшылар додасы СРО спорт шеберлері ағайынды Қияз, Нияз, Тілеуіткеновтерге еске алуға арналған. Осымен 4-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Келер жылы бұл турнирді Қазақстан бокс федерациясының күнтізбесіне енгізіп, чемпиондарға спорт шеберіне үміткер атағын беру жоспарда бар. Осы біздің жасөспірімдерімізді болашағы мол, зор деп ойлаймын. Осы жарыстан кейін өздерінің жақсы нәтиже көрсетеді. Қазақстан Республикасында жаңағы өздеріңіз көріп отырсыздар. Мында көрші мемлекеттерден келіп, 5 облыс қатысып отыр. Ашық болғаннан кейін қалалық спортшыларымыз да бар. Біздің қалалық спортшыларымызға бұл өте жақсы нәтиже болады деп өзіміз ойлаймыз. Өте жақсы жұмыс. Өз балаларымызды, өз спортшыларымызды, боксшыларымызды көреміз деп ойлаймыз болашақта. Журналистер мерекесі қарсаңында алматылық және талдықорғандық журналистер жүздесті. Сезімі мен сергек ойы мен қиялы ұшқыр қаламы жүрек тілшілер Алатаудың етегінде боулингтен тағы бір мәрте бақтарын сынап көрді. Жалпы 40 шақты журналист қатысып, үздік ойыншыны анықтады. Жарысты ұйымдастырудағы басты мақсат әріптестер арасындағы өзара қарым-қатынас пен ауызбіршілікті нығайту. Қосыңыр журналистер арасында боулингтен өткен сайыс осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Қатысушылардың жалпы саны 30-дан асады. Араларында газетпен, журнал, сайтпен әр түрлі телеарналардың тілшілері бар. Қаламмен микрофонды қару еткен ақпарат майданының жауынгерлері бұл спорттан да осал соқпады. Талдықорғанда боулинг залы болмағанмен біздің журналистер алматылықтарға оңай қарсылас емес екендерін аңғартты. Дөңгелек шарды бірінен соң бірі кәнігі шеберлердей дөп тигізіп жатты. Бұл сайыстың басты мақсаты тілшілердің өзара тіл табысуына мейлінше мүмкіндік жасап, ақпараттық кеңістіктерін кеңейте түсу дейді. Шара ұйымдастырушылары. Алматы қаласының, Алматы облысынан келген журналистердің басын жинап, осы төл мерекесінің қарсаңында бір-бірімен қауышу мүмкіндігін сыйлайық деп едік. Баршаларыңызды төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Журналистика жалпы қоғамымызда алатын орны бөлек, шынайы ақпарат әрқашанда қоғамымызға қажет. Жарыс болған соң жеңімпаз атану әркімнің ойында. 6 жолаққа қатар тұрып тасатқан журналистер ойына тартысты да қызықты өтті. Сайыста бақ сынаған бақ өкілдері тегіс жүлдеден құр қалмады. Десе де араларында топ бастаған үздіктер де болды. Жарыс қорытындысында арнамыздың қызметкері Дастан Марат жүлде басынан көрінсе, белгілі спорт комментаторы Жандос Айтпай екінші орынды иеленді.
Ал Хабар 24 арнасының тілшісі Шыңғыс Қалиден үздік үштікті түйіндеді. Өте жақсы деңгейде өтті. Ең бірінші бұл әрине жеңіс емес. Ең бірінші орындар қарыне қатысу. Сондықтан да бұл жердегі көңіл күй, бұл жердегі атмосфера бүгінгі менің жеңісіме деген бір себепші болды деп ойлаймын. Жалпы осы Жетісу телеарнасының 20 жылдығы, оның алдында Жетісу газетінің 100 жылдығына арналған шаралардың барлығына қатыстық. Десе де осы ойында, осы Алматы төрінде өткен жарыста біздің жолымыз болды. Талдықорғаннан келген журналистердің көбісі осы міне марапатқа ие болып, сый құрметке бөленді. Қазақ журналистикасының ауыз бөршілігін арттырған бұл шара болды. Сондықтан қазақ журналистикасы жеңді деп айтуға болады. Журналистердің жарысын қаржылай қолдаған Аманат сақтандыру компаниясы мен Сорс Қазақстан қоры. Олар өз тараптарынан жеңімпаздарға ақшалай және заттай сыйлықтар табыстады. Қос қаланың тілшілері арасындағы мұндай басқосулар алда тағы өз жалғасын таба бермек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Әзірге осы қорытынды жаңалықтарда келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.